Сәлеметсіздер ме оқырмандар? Есімім Гүлдана Жанәліқызы, дәрігер. Балалардың мұрнынан су ағып жатады, басында прозрачный болып жатады, одан кейін жасылға айланып жатады мұрындарындағы. Мұрын боқ дейміз ба, или маңқа дейміз ба, қазақ тілінде айтқан кезде. Енді осындай кезде не істеуіміз керек? Ең басында вирус басталып келе жатқан кезде мұрындағы сұйықтық ол ақшыл түсте болатын болса, бұл вирустық инфекцияның бар екенін білдіреді. Егер де жасыл түске айналатын болса, антибиотик беремін бе, маңқасы жасылданып кетті, мұрындағы сұйықтық деп айтып жатады. Жоқ, бұл кезде жасыл болса, ешқандай да антибиотик қосудың қажеті жоқ. Бұл жаңаға басында прозрачный болды ғой, сол кезде организмнің өзі күреседі. Лейкоциттер, нейтрофильдердің бәрі организмге жаңа вирусқа атака береді. Яғни бұл солардың қалдықтары болып табылады. Яғни организмнің жазылып келе жатыр деген мағынасын білдіреді. Осы жасыл сұйықтық мұрыннан аққан кезде не істеу керек? Біріншіден, мұрынға физиологиялық ерітінді тамызамыз, аспиратормен сорып аламыз, және де ауа ылғалдандырғышты қосамыз. Не істеуге болмайды? Противовирусный капляларды мұрынға тамызуға болмайды, антибиотик беруге болмайды, ингаляция жасауға болмайды.